Баршаңызға сәлем! Қалдарыңыз қалай? Каналға қош келдіңіздер! Бұл видеода мен осы Пиндуодуо сайтынан алған детский киімдерге распаковка жасайтын боламын. Алдымен каналға тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп, осы видеоға мені қолдап, лайк басып қойыңыз. Так, мінекей, мына бірінші ашқан товарым менде детский аяқ киім. Так, төрт штукқа заказ берген болатынмын. Мынау, мінекей, этикеткасы осы аяқ киімнің. Прям салмағы жақсы, жеңіл. Мінекей, прям енді фотода қандай болса, тура сондай болып келген. Ожидание, реальность прям жақсы совпадает. Так, мінекей, мына жерде андай қатты бір тез тозып кететін аяқ киімдердің қатарынан емес. Ал бағасы келуімен небәрі 1530 теңге. Өте арзан аяқ киімдер, далаға ойнауға өте ыңғайлы. Так, төрт түрлі размер заказ бергенмін: 30, 29, 28, 27 размер. Қазір мына размерді ашып көрейін. Мінекей, тоже этикеткасын, бәрін салып жіберген продавец. Андай коробкамен емес, осындай целлофанда жүретін аяқ киімдер. Мінекей, то же самый. Так, мінекей, өздеріңіз көріп тұрғандай, екі аяқ киім бірдей. Қазір екеуінің размерін салыстырып көрейін: біреуі 28, біреуі 27. Осылай бір аяқ киімнің екі түрлі размерін сәйкестіріп көрсек, кішкене айырмашылығы бар. Енді бізде келесі размер 29 бен 30-размер шығу керек осы целлофанның ішінен. Мінекей, қазір сіздерге көрсетемін. Продавец ешқандай размерін шатастырмай, барлығын этикеткасымен, как положено, салып жіберген. Аяқ киімдер көзге әдемі, тартымды көрінеді. Өзіме ұнады. Барлық размерді толық, түгел салып жіберген. Мінекей, мынау, так, бірінші распаковкамыз. Енді келесі распаковканы ашып көрсетейін сіздерге. Келесі товар бізде, мінекей, тоже қыздарымызға заказ берген аяқ киім. Енді бұл жерде бізде 30, 31, 32, 33-размерлер. Так, бұл аяқ киім жаңағы товардан қарағанда сәл жеңілірек и табаны да жаңағы аяқ киімнен қарағанда қалың. Еще өте прям әдемі, сүйкімді көрінеді. Ана аяқ киімнен қарағанда мына аяқ киім өзіме ұнады. Тоже екеуінің бағасы бірдей, келуімен 1530 теңгеге шыққан. Прям невесомый аяқ киімдер десе де болады, прям жеп жеңіл. Тоже размерлерін бәрін түгел салып жібермей көрейік. Барлық размерлер түгел, шатастырмаған ешқандай размерді продавец. Так, енді келесі товарды ашып көрейік. Келесі товар бізде тоже осы жерде тұрған барлық товар бізде детский товарлар. Детский товарларға заказ берген болатынмын. Мінекей, мынау бізде қыздарымызға заказ берген двойка. Мінекей, мына футболкасы, астында джинсимен заказ берген болатынбыз. Қазір сіздерге ашып көрсетемін. Так, мінекей, матасы прям жақсы, хлопок, жеңіл, жұмсақ, китайский запах жоқ, тігістері ровный, ешқандай жерінде жіп торчит етіп тұрған жоқ. Қазір сіздерге, егер тігістері көрінсе, көрсетейін. Мінекей, өте қатты прям жұқа емес, прям жақсы, жазға самое то. Мінекей, мына футболкасы. Енді джинсыны сіздерге ашып көрсетейін. Астындағы джинсы фотоларда тізеден төмен болып тұратын. Қазір сіздерге ашып, жақынырақ көрсетемін. Мінекей, мынандай жұқа джинсылардың қатарынан, тоже жақсы, запах жоқ ешқандай. Бұл двойканың бағасы келуімен небәрі 2000 теңгеге шықты. Өз бағасына прям күшті десе болады, прям жақсы. Мінекей, фотода қандай болса, тура сондай, ешқандай жерінде Кем кетігі жоқ. Так, енді мінекей, мынау артынан осындай. Өз фотода қандай болса, тура сондай. Ожидание, реальность жақсы совпадает. Размерлерінің бәрін түгел толық салып жіберген. Мінекей, шатастырмаған ешқандай размерді продавец, барлығын түгел салып жіберген. Мінекей, мынау астында тұрған купоны. Мінекей. Так, енді келесі товарды ашып көрсетейін сіздерге. Келесі товар бізде бұл мужской тәпішкелер. Мына жерде екі штук, 44, 45. Оның алдыңғы видеода осы тәпішкелер туралы айтқан болатынмын. Екеуі бір магазиннен болса да, екеуі екі түрлі уақытта келді, өйткені продавец екі размерді екі түрлі упаковкамен салып жіберген. Біреуін 12 күнде алсам, енді біреуін 18 күнде алғам. Енді келесі товар ашып көрейік. Келесі товар бізде қазір, мінекей, мынау бізде ұлдарға арналған двойка. Тоже үш штукқа заказ бергенбіз, барлығын түгел салып жіберген. Ішінде размерлері қазір сіздерге ашып көрсетемін. Мына матасы прям күшті, жұп жұмсақ, очень приятный матасы. Сапасы деген керемет, сапасы прям күшті. Мінекей, мына жіп тұрған, жібін тартып көрдім. Бұл обманка, резинкасы жақсы, созымды. Мына жері вышивка, ешқандай бір наклейка, ештеңе емес. Қалтасы бар, өте жақсы. Бұл жерде біз S, M, L размерлерін заказ берген болатынбыз. Қазір сіздерге футболкасын көрсетемін. Футболкасы да прям өте әдемі, очень приятный. Міне, вышивкасы, «Счастье» деген жазуы бар. Сапасы керемет. Бұл двойка бізде келуімен небәрі 2300 теңге. Өзінің бағасына прям вообще күшті деуге болады. Так, енді сіздерге келесі товарды ашып көрсетейін. Размерлердің бәрін толық түгел салып жүрген, шатастырмаған ешқандай размерді. Так, келесі товар бізде келесі товар сіздерге ашып көрсетем. Тоже қыздарға арналған двойка. Бұл двойкалардың фотосы Пиндуодуо сайтында прям мощный болып тұрған. Қазір енді ашып көреміз. Мінекей, каждый товарға купон салып жіберген. Салмағы прям жеп жеңіл, тоже невесомый зат. Мынау ең кішкентай размері 110. Бұл жерде тоже үш түрлі размер: 110, 120, 130-ыншы размерлерге заказ бергенбіз. Мінекей, мынау шортигі. Мінекей, мынау арт, мынау алды, мынау арты. Мінекей, мынау алды, мынау арты. Так, тоже жақсы, әдемі, жұмсақ, жұқа, жазға өте әдемі. Ал мына футболкасы андай лапшичный футболкалар өте әдемі, прям приятный, очень приятный. Тігістері де ровный, ешқандай жерінде жіп жоқ торчит етіп тұрған, китайский запах жоқ. Мінекей, егер осы товарды Пиндуодуо сайтынан көретін болсаңыз, прям ойланбай заказ берсеңіздер болады. Мінекей, мынау ремені өте әдемі, качествосы прям күшті. Ожидание, реальность жақсы совпадает. Бұл двойканың бағасы келуімен 2300 теңгеге шықты. Сіздерге, мінекей, ременін тағып, как положено көрсетіп жатырмын. Так, барлық размерді түгел салып жүрген продавец. Давайте енді келесі товарды ашып көрсетейін сіздерге. Келесі товар упаковкасының өзі ерекше, сынатын товар деп ойлағанбыз басында фотосын көрген кезде, но коробкада осылай келген. Аяқ киімдер, ұлдарға арналған. Мінекей, осындай аяқ киімдерге заказ бергенбіз. Бұл аяқ киімдер келумен небәрі 2700 теңгеге шықты. Бұл весімен есептегенде. Мінекей, қараңыздар, прям күшті. Прям жеп жеңіл болды бұл товар бізде. Осы төрт аяқ киімнің салмағын вообще сезген жоқпыз, өте жеңіл. Басында ойладық біз, мына қытайлық китайецтер бізді алдап, коробка ғана салып жіберген жоқ па деп. Но нет, прям қараңыздаршы, қандай әдемі аяқ киім, прям жеп жеңіл, өте күшті. Размерлерін қазір сіздерге ашып көрсетемін. Тоже ешқандай размерін шатастырмай, барлығын түгел салып жіберген. Мынандай коробкада жүретін аяқ киімдер ғой, мінекей. Мына сыртындағы тұрған упаковка, ол енді товарный вид жоғалмасын, сондай мақсатта ораған. Но все равно, видите, қалай коробкалар қалай келді. Мінекей, әртүрлі түсінен, әртүрлі размерінен заказ бергенбіз. Барлық размері түгел әдемі, күшті болып келген. Өзімізге ұнады, прям өте әдемі аяқ киімдер. Сапасы 10 из 10, размерлері размер размер жүреді, өте жақсы. Мінекей, осы Пиндуодуо сайтынан алған детский товарларым осы. Видеоның соңына дейін көргеніңізге рахмет. Видео ұнаған болса, лайк басып, каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыз. Келесі видеода кездескенше!